Ал Жамбыл облысының тұрғындары полиция қызметкерлеріне қарсы наразылық білдіріп жатыр. Айтуларынша, Бұқаран әбден басынған тәртіп сақшылары тұрғындарды шектен тыс қыспақ қалып барады. Тіпті әкесінің жерінде жүргенде жеке нысандарға ескертусіз қашасынан секіріп кіріп, тінту жүргізетін әдет шығарыпты. Нұрадин Рахай толығырақ. Тұрар Рысқұлов ауданы тұрғындары тәртіп сақшыларымен тіл табыса алмай ақ қойдық дейді. Мәселен, базар жағалап күн көрген бұл кәсіпкерлер, жергілікті полиция қызметінің кейбір қызметкерлері нәпақамыздан айырғылары келетіндей дейді. Айтуларынша, 10 жылдан бері осында сауда еткендерге ендігі жерде тауар шығаруға тыйым салыныпты. Ал есесіне Құлан ауылдық округының әкімі кәсіптерін жалғастыруға рұқсат беріпті. Ауыл әкімі келіп жоқты. Мен сіздерге рұқсат беремін деді. Ешқандай қарсылығым жоқ деді. Тұра беріңіздер деді. Егерде мерден кетпесеңіздер штраф деп жаздыртқан. Ал енді ертесі күні келіп алып, осы актыменен сразу штраф төлейсіңдер деп заставить етіп жатыр бізді. 10 мың теңге штраф төлеймін. Біз мерде 10 мың теңге таппаймыз да ғой сол күнде тұрған кезде. Әкімдік жұрттың бұл жанайқайын жақсы түсінеді. Және бұл орындар жабай базарға жатпайды дейді. Ал мына бейне көріністегі жағдай тұрғындарды орынсыз түртпектеу деп түсіндірді. Жаппай айып салып жұртты дүрліктірмей түсіндіру жұмыстарын жүргізгенде дұрыс болар еді дейді. Әкімшілік тарапынан бізге не қатынас хат беріп, не бірге баруымыз керек пе? Халықпен сөйлесіп бірден бас салып, сендерді үйтеміз, бүйтеміз, штраф саламыз деген ол енді бала шағасын асырап жүрген адамдар ғой енді. Кәсіпкерлер, өрде бірінші бай семья бар, қанша дегенмен деп біз солай білдік. Ал ол кісілер немеге сүйенгенін оны біз білмейміз. Сендер қалай баса көліктен менің үйіме келіп тексересіңдер, а? Қолдарыңда прокуратураның қағазы жоқ. Қандай праваларың бар сендердің? Таусамалы демалыс орталығына бір топ полицияның ешкімге ескертпей келуі де көптің үрейін ұшырған. Есіктен емес, қоршаудан түсіп, еш ескертпестен емін еркін үйді қарап шыққан полицейлер мұндағыларға не болып жатқанын айтуды артық санады дейді тұрғындар. Сен балаға күнде деп көрмесің ғой айналайын. Кеше де келіп көрдің, кешенің арғы күнде келіп көріп жатсыңдар. Тауып бердіңдер сонда? Осы балада кеп жатқа қайта қайта. Ұрланып неге кіресіздер? Неге жол тұр? Неге кірмейсіздер жолға? Мен сізге айтып тұрмын. Қағаздарын көрсетіңдер, прокуратурадан қағаз бар ма деп еді, бізге қағаздың қажеті жоқ деді. Бұл жерге не шарамен келгенін біз түсінбедік. Ал тұрғындардың жобалауынша тәртіп сақшылары Таусамалы демалыс орнындағы заңсыз құрылыс жұмыстарына тартылған Өзбекстан азаматтарын іздеулері мүмкін. Және әзірге полиция қызметкерлерінің нысанға кіру үшін прокуратурадан неліктен рұқсат қағаз алмағандары да түсініксіз. Ал түсіру тобына жағдайды түсіндіруге 2 сағат күткізген ішкі істер бөлімінің бастығы жеме-жемге келгенде бұл ниетінен айнып қалды. Екінші күні де сұхбат беруден бас тартты. Ал кәсіпкерлер тыныштық бермеген тәртіп сақшыларына қатысты арызын бас прокуратураға жолдап қойды. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбылдан.